Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожа Ахмет, қайырлы таң. Бүгін домбыра күні. Екі шектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бұра. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Халық жазушысы Қадыр Мырзалидің осы қанатты сөздері күмбірлеген қара домбыраның сан ғасырлық тарихын әспеттесе керек. Оның үстіне қазіргі уақытта ұлттық аспаптың заманауи музыка ырғағымен үйлесімді үндесіп жатқанын назарға алсақ, домбыра ғұмыры әлі талай ғасыр жасайтынын аңғаруға болады. Әріптесім Мирлан Алтынбек жалғастырсын. Соңғы кезде заманауи отандық музыкада ұлттық аспаптардың үнін жиі естіп жатамыз. Жай ғана естіп қана қоймай, делебеміз қозып, еріксіз тербелеміз. Мәселен, рэп жанрында қобыздың қоңыр үні қолданылса. Ал рок жанрында қара домбыра күмбірі. Этнорок жанрын елімізде алғашқылардың бірі болып Ұлытау тобы енгізгені баршаға мәлім. Әлем бойынша жасаған гастрольдері қазақи этнорок тыңдармандарының көптігін және аталған жанрдың әлі жаны бар екенін аңғартты. Бірақ шетелде дәуірі аяқтала бастаған классикалық рок жанрының алғашқы лебі біздің елімізге осы қара домбыра арқылы келіп жанрға ұлттық бояу берілді. Енді біздің Ұлытау тобын білесіздер, біздің бағытымыз ол рок бағыты болып есептеледі. Ол рок бағытылда жай таңдалған жоқ. Қазақтың күйлері де өзі соған ыңғайлы. Рок жалпы жаугершілікке, батырлыққа, рухтылыққа тәрбиелейді ғой, шақырады. Ал қазақтың күйлері де солай. Махамбет болсын, Құрманғазының күйлерін бәрін тыңдасаңыздар, арқаңыз озып, бір шапқыңыз келіп, бір жорқаттаңыз келіп тұрады. Сол рок та соған сәйкес келгеннен кейін, сол екеуі үндестіріп, халыққа ұсынған кезде, әсіресе Еуропа халықтары, Германия болсын, Америка болсын, бәрі өздерінің бір несін үндестігін тапқандай қуанып, біз Ұлытауды сол үшін құрметтейді. Домбыраның пішіні жаңғыртылып, цифрланып келе жатыр десек, артық айтқанымыз емес. Мәселен, музыкалық аспап дүкендерінде электро домбыраға сұраныс артып келеді. Қара домбыра мен электро домбыраның айырмашылығы неде дерсіз? Біздің домбыраларды пайдалана беруге болады жай өмірде де, құр қазақтың күйлерін тартуға. Ал қазір Алдаспан тобын білесіздер, өзіміздің әртісті бауырларымыз, ол кісілердің ұстап жүрген домбырасы таза электрондық домбыра. Өйткені ода акустиканың да шанағы жоқ, тек домбыраның сұлбасы жасалғанда, бірақ ішінде электрогитараның функциясын атқарады ғой, ішінде бүкіл системасы, жүйесі бәрі солай қалыптасқан. Ұлытау тобының скрипкашысы Әсел Исаеваның айтуынша, күйдің ұлттық бояуын жоғалтпай, домбыраны заманауи ырғақпен үндестіріп шертетін орындаушылар бүгінде көп емес. Осыған байланысты классикалық музыкант нота ерекшеліктеріне қарай шебер орындай алатын домбырашылардың көбейгенін қалайды. Домбырашыларға тілейтінім, сіздер бізге өте керексіздер, өте қажетсіздер. Осы дәстүрлі күй, дәстүрлі сапалы музыка әуен бізге өте қажет. Қазір енді Асылбек ағамыз болсын, сау көп-көп қой, Тұран тобы болсын, әртүрлі топтар бар. Осы домбыраны бір заманауи, бірақ өте сапалы түрде халыққа паш ете білетін. Сондай домбырашылар көбейсе екен деген ниет бар. Қазіргі уақытта домбыраға ерекше мән беріліп жатқаны соншалық, еліміздің әр қаласында ұлттық аспапқа арналып мүсіндер орнатылуда. Әлеуметтік желілерде онлайн үйірмелер де тегін жүргізіліп жатыр. Этнофестер мен домбыра патисінде бейресми мәдени басқосулардың ұдайы өткізіліп жатқаны тағы бар. Әттең осындайда нағыз қазақтың есін шығарып әу дегенге не жетсін. Домбыра шерте білмегенімен қанға сіңген әдетті осылай білдіртсек жетпей ме дерсіз. Бірақ соңғы кезде қоғамда мектептерде домбыра сабағын енгізу туралы ұсыныстар жиі айтылып жатқаны белгілі. Тіпті осы ұсынысқа кезінде қазіргі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та өзінің оң көзқарасын білдірген болатын. Алдағы уақытта осы сауал өзінің жауабын тауып қалар деген үміттеміз. Мирлан Алтынбек, Марат Диханбаев, Ерлан Әбжанов, Хабар 24.
Елорда күні павлодарлық тұрғындардың қуанышы еселене түсті. Облыс орталығында 9 қабатты 2 үй қолданысқа беріліп, 144 шаңырақ баспаналы болды. Жаңа қонысқа ие болғандардың дені банк салымшылары. Олар пәтердің 1 шаршы метрі 165 мың теңгеден болғанын айтады. Жалпы осындай шартпен Ертіс өңірінде жыл басынан бері 1355 отбасы тұрғынжайға қол жеткізген. Осы үйлерден өз үйім жобасы арқылы жергілікті кәсіпорында еңбек ететін 20 жұмысшыға 3 бөлмелі пәтерден бұйырды. Қуанышқа кенелген қала тұрғындарын құттықтаған аймақ басшысы осы жерге жақын тұрған қалалық саябақта бір мезетте 1000 адамға қызмет көрсететін аквапарк салынатынын жеткізді. Қуат Құспековтың шаңырағында 6 бала бар. Әскери қызметші отбасымен ұзақ жылдар жалдамалы пәтерде тұрған екен. Үлкен қуаныш, көптен күткен. Көп балалы семья болғаннан кейін біз съемный квартирада тұрып келдік. Осынша қорғаныс министрлігі бізге съемный квартирадан төліп беріп жатырды. Дегенмен өз үйіңдей болмайды. Міне бүгін Құдайға шүкір, Аллаға шүкір, өз үйімізге қол жеткізіп отырық. Мереке болайын деп жатыр, сол қос қуанышқа бүгін бізде ие болып, пәтерлі болып, сондай жақсылықтарда болып отырық. Бүтті азаматтарға Қазақстан бойынша баспаналы болуына, біз сияқты қуаныштарға бөлене беруіне тілектеспін. Елорда күнінде Алматы облысындағы 330 отбасы да баспаналы болды. Көпқабатты тұрғын үйлер мемлекеттік бағдарлама негізінде салынып, ел игілігіне берілді. Шаттыққа кенелген жандардың қуанышына біздің тілшіміз Шыңғыс Қалиден ортақтасып қайтты. Елорда күнінде талдықорғандық 230 отбасына пәтер кілті табыс етілді. 16 қабатты зәулім ғимараттар нұрлы жер және 7-20-25 бағдарламасымен бой көтерген. Шаһардағы ең биік тұрғын үйге қоныстанып жатқандардың қатарында жас маман Айдана Бексұлтан да бар. Қаршадай қыздың үй алуына анасы Анаргүл Қалқабаева себепкер болыпты. Ол баласын баспанамен қамтып, әкесінің орнын жоқтатпау үшін 3 жыл бойы төлем жасап келген. Жолдасым өмірден қайтқанына 5 жыл болды. Көзінің тірісінде армандайтын осы балаларыма, әсіресе қыздарыма бір баспана алып берсем деп, сол арманы орындалып деп ойлаймын. Сезіміміз керемет болып тұр, көңіліміз көтерінкі, қуанышымызда шек жоқ. Жұмыс жасағанына 2 жыл болды, 22 жастамын, өте қуаныштымын. Осындай биыл 2019 жастар жылы маған қолайлы болды, осындай үй беріліп отыр, және де ата-анама рахмет. Мереке күні Қаратал ауданында көп қабатты екі үйдің кілті де салтанатты жағдайда иелеріне тапсырылды. 100 пәтердің 25-і көп балалы отбасыларға берілді. Енді олар жалдамалы пәтер жағалап, өзгенің босағасын сағаламай, өз баспанасында бала шағасымен емін-еркін өмір сүреді. Біз көп балалы отбасымыз, осы қуанышты 7 жыл күттік, 6 бала шағамыз бар, бұл үй жаңадан салынған үй. Көптен көп рахмет, қуанышымыз енді шексіз. Өңірде жыл соңына дейін 334 үйдің құрылысын аяқтау көзделген. Сонымен қатар 1300 пәтерде ел игілігіне берілмек. Ағымдағы жылы даму мүмкіндігі жоғары 35 алқап анықталды. 2025 жылға дейін аталған алқаптың жалпы алаңы 4-3 миллион шаршы метр құрайтын 115 мың пәтер салу жоспарланып отыр. Алматы облысында бақытты отбасы бағдарламасы қабылданған. Алдағы уақытта осы жоба негізінде де өңір тұрғындарын баспанамен қамту жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Елорда күні Ақтөбеде де кең көлемде аталып өтті. Қаланың 7 бірдей қоғамдық орнында ән күй шырқалып, ұлттық ойын түрлері дәріптелді. Бас қаланың басты нышандарын бейнелеген қолөнер шеберлері мен тың деректер жазылған кітап көрмесі де қала тұрғындары назарын аударды. Ал жас дарындардың өнері қалың көрерменге үлкен әсер қалдырды. Қиын жолдардан аман келеміз. Отанана әнін ым-ишара тілімен жеткізген Азамат Сансызбаев бүгінгі мерекеде көрерменнің қошеметіне бөленген өнерпаздардың бірі. Есту қабілеті нашар балалар мектебінің оқытушысы соңғы 2 жылдан бері әннен де сабақ береді. Музыкаға деген құштарлық Елордада өткен бір байқауда пайда болған. Маған осында шараларға қатысуға қатты ұнайды. Тағы да осы тамыз айында Нұрсұлтан қаласында конкурс өтеді. Сол конкурсқа қатысуыма тырысып, бірінші орын алуға тырысамыз. Бүгінгі басқалардың туған күні құтты болсын.
Концерттік бағдарламадан өзге ақтөбеліктер ел астанасы туралы тың деректермен де танысты. Ашық аспан астында өткен Ұлы Дала елордасы атты кітап көрмесіне қойылған 30 шығарма көпшіліктің назарын аударды. Қолөнер шеберлерінде бұйымдары қала тұрғындары мен қонақтарының қызығушылығын туғызды. Ұлттық болмысымыз бен елорданың басты нышандарын бейнелеген кәдесыйлар кез келгенді қызықтырмай қоймайды. Елорда күніне қатысам, бір жылы конкурс өтті. Сонда мен хан шатырдың моделін істеппін. Сонда бірінші орын алыппын. Биыл да қуыршақтар ұлттық киім киген, жылқылар, түйелер бәрі де осы мейрамға арналған. Бас қаланың туған күніне арналған негізгі шара Тұңғыш президент атындағы орталық мәдениет және демалыс саябағында өтті. Ақтөбеліктер өнерпаздардың ән күйін тыңдап, спорттық жарыстарда бақ сынады. Елге ортақ мерекеде ізгі тілектерін де жеткізді. Бүкіл елдің мерекесі, бүкіл қазақтың мерекесі деп айтсақ та болады. Бұл барған кезде де елордамызға көркем керемет зәулім-зәулім сарайлар бар. Қандай керемет. Сол Алпауыт мемлекеттермен де текетіресіп, өсіп келе жатыр, өніп келе жатыр десек те артықшылық етпейді. Мақтанышымыз бізде. Жасай берсін, жарқырай берсін Қазақстанымыз. Мерекелік шаралар күні бойы жалғасты. Кешқұрым өнерге танымал әншілердің де концертін өткізу жоспарланған. Елорда күніне арналған түрлі шаралар Ақтөбеде бірер күн бұрын басталды. Негізінен мәдени ұжымдар мен өзге де ұйымдарда өткізіліп келді. Ал бүгін қоғамдық орында да көпшілікке арналған концерттік бағдарламалар, спорттық ойындар және өзге де іс-шаралар қала тұрғындары мен қонақтарының көңілін көтерді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айбек Даутов, Ақтөбе, хабар 24. Ресейдің Троицк қаласында елорда күніне арналған балалардың сурет байқауы өтті. Жергілікті Қазақ ұлттық мәдени орталығы мұрындық болған бұл шараға 50-ге жуық мектеп оқушысы қатысқан. Солардың ішінен іріктеліп алынған 20 шақты сурет авторларына түрлі сыйлықтар табыс етілді. 300 жылға жуық тарихы бар ежелгі Троицк қаласында қазір 5000-нан астам қазақ тұрады. Мұндағы қандастарымыз дінге берік, дәстүрге бекем. Аз шоғыр болса да ұлттық мейрам, мемлекеттік мерекелерді қалшы бермейді. Соның бір айқын дәлелі елорда күніне орай балалар арасында сурет байқауының ұйымдастырылуы. Какие прежде были названия столицы? Астана, Целиноград и Акмола. Сұрақ жауап барысында ресейлік балалар бас қаламыздың тарихымен жақсы таныс екендігін білдіріп жатты. Ал байқауға ұсынған суреттерінде елорданың көрік жерлерін бейнелеуге тырысқан. Қазақстан астанасында бірнеше рет болдым. Зәулім, сәулетті ғимараттар маған қатты ұнады. Әсіресе Хазрет Сұлтан мешіті керемет. Өз суретінде мен сол нысанның әсемдігін жеткізгім келді. Троицк қазақтары балаларының ана тілінен, ұлттық дәстүрден ажырақ болмауын басты міндет деп біледі. Жергілікті мектепте аптасына екі рет қазақ тілі мен әдебиет сабағы өткізіледі. Әрине, оқулықтар жетіспейді, басқа да кедергілер бар, бірақ олар оған мойынсұнбақ емес. Жан жақтан әртүрлі мәліметтерді аламыз. Қазір бізде ғаламторда. Ғаламтордан әрине көбінесе сол пайдаланамыз. Кітаптар әрине Қазақстанға барғанда біз кітаптарды сатып аламыз. Ресейде тұрсақ та қазақ тілін ұмытпай, салт дәстүрлер балаларға көрсетеміз, оқытамыз. Айта кетелік, алдағы тамыз айында Челябі облысында Туған жер атты өңірлік қазақ мәдениетінің фестивалі өтеді. Оған 10000-нан астам адам қатысады деп күтіліп отыр. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Ресей, Троицк, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. 9:00-де қайта қауышамыз. Хабар 24 арнасы қосылды.